Жолдызды шолу бағдарламасында қонақта. Не дейтін? Ассалаумағалейкум. Жарысасың ба, брат? Дейтіндерге жоқ. Сразу, мә, брат, сен отып кетесің мен деп қоя саламын. Мен айдаған бұл машинаны. Оо, сен сатасың да. Білмеймін, жылқылармен жарысқан жоқпын әзірге. Не, пневма. Бұрын болған деседі деген. Иә, кейбір деректерде сетіп келеді енді. Тек задний вперед дейді. Иә, сезіп деп. Йо! Ассалаумағалейкум, автосүйер қауым, Майкар кезет арнасы тағы да сіздермен. Жұлдызды шолу бағдарламасында қонақта актер, блогер, халқының сүйіктісі деп. Не дейтін? Ассалаумағалейкум, және де оның көлігі Mercedes 221. Қазір машинаның барынша жақсы жаман қасиеттерін, үй іші сыртын барлығын көрсететін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Йо! Формат бойынша, Медет, сен жалпы көлігіңді сыртын, ішін, жүргендегі қасиеттерін барлығын таныстыру керексің. Шоу жасап, сат жіберетіндей болу керексің ба? Сат жіберетіндей? Иә. Кеттік ал, бастайық. Ең бірінші өзіңді автоблогер сезін барынша. Мен айдаған бұл машинаны. О, сен сатасың да. Машина Мерс, қара цветті, өздеріңіз көріп тұрғандай 221. Қай жылғы? 2008 жылғы, объемы 3.5. Қанша жылқының күші бар? Енді білмей, жылқылармен жарысқан жоқпын әзірге. Төрт дөңгелек бар, жақсы моторы бар. 95 құям. Өткенде бір жағдайда барған 92 құяйын деп қалдым, бірақ құймадым мен. Жолдаға көтсем қалып кетейін дедім. Сөйтсем жолда қалдырмайды екен бұл. Өзінің запасной багы болады екен. Кәдімгі не тақалғаннан кейін, полный бензин таусылғаннан кейін де тағы запасной багы болады екен. Иә, иә, 50 км-ге жететін. Иә, сондай. Оны мен білмейді екен, мен біттім деп келетін, бірақ апарып тастап заправкаға. Бұл 92 құймады, до конца жылы. Құйған жоқпын, бә, құртып алам ба деп, бір кісілерден естіп алмын ғой жаңа. Толық жетекті ма, арты алды бәрі жетекті ма? Жоқ, тек задний вперед дейді. Задний ғана. Привет. Задний привет. Короче, задний тартып. Артқы жетекті, артқы жетекті. Қандай қызық сәттер болды 7 айдан бері алғалы бері көлікті? Алғалы бері шүкір айтар, вообще андай бұзылып жолда қалып кеткен жоқпын. Одан бөлек мен жерден газонға кету керек. Біз жолда қалдырған жоқ. Иә. 7 айдан бері. Неге Мерс жалпы? Біз бүйтіп до конца барып анаға бұрылып кету керексің ғой сен. 7 айдан неге Мерс дейсіз ба? Иә, неге Мерс? Ең бірінші алған машинам Мерс болған, Сешка. Аха, қай жылғы? 94? Жоқ, 2003 ау деймін. 2003 Сешка, иә? Иә. Ондай кішкентай. Соны айдадым, одан кейін Сешкадан кейін 211 алдым. 211-ден кейін сол айдап жүрген 211-імді осы 221-ге ауысып жібердім. Кілт деген. Кілт. Сен бүйтіп 11-21 деп өскен екен. Иә, соны 22-ге өсіп алсам. Бұдан кейін қандай машина планда? Білмеймін енді. Пока Мерс қатты ұнайды, өте қатты ұнайды. Дәл осы кезде Майкар кезекшілі айтқым келіп тұр. Ана Медетжан сұрап отыр ма, Майкар тим деген не ол деп. Осы қосымшаны жүктеп, көлік іздеп жүрсеңіздер, сол жақтан алсаңыздар болады. Жаңа көліктер бар, осындай көліктер бар, Медеттікіндей көліктер бар. Аккумуляторы, мотоциклдікіндей көліктер бар, барлығын жүктеп алыңыздар. Қысқа айдаған кезде бүйтіп тартып кетіп. Жоқ, ондай болмайды, өйткені бұның салмағы ровно 2 тонна. Салмағы кәдімгі ауыр, сол себепті бүйтіп арты тайып лағып кету деген болмайды. Одан бөлек ішінде ана СП деген кнопкасы бар, если что көтін лақтырып ойнатам, СП деп тұрады енді. Мен сразу айтып қоя салайын, машинаға былай қатты өліп бір беріліп кірісіп кеткен адам емеспін. Былай былай білемін ғой, вообще өзің түсіндіресің барынша. Главный майын ауыстырып тұру керек, жаңағы антифризін құйып тұру керек, бензин саржанса құясың деген. Сыртқы экстерьері бойынша не ұнайды, не ұнамайды? Сыртында фарлары өте жақсы ұнайды өзіме. Қалай, жанған ұнай ма әлде дизайн ұнай ма? Барлығы. Енді фары, енді
маған қарағанда негізі 222-нің Фаронайт. Әдемі. Әп, кәдімгі кино жасаған. Но енді бар мен базар, шүкір. Шүкір енді осыған да. Аха. Мына жерде бұрын андай не болған деседі, андай бітіп. Экранбайка. Иә. Өзі сонда шығатын. Сол қазір жұмысқа шықпай қапты бұл кісілер. Бұрын болған деседі деген. Иә, кейбір деректерде сөйтіп келеді енді. Моторы несінен проблема жоқ, ошым өзім андай қатты айнамаймын. Ішін көріңіз. Да, ашып көрсе, обязательно бәрін көрсетіп көрек. А, моторын ашайын деп отырсыздар ма? Е, қай жағын ашатын оны? Оны білмейсіздер, оны өзім ғана білем. Онда андай сатып атқан кезде маған, ой, жаңа ауыстырып атқан кезде. Аха, айтма өзі. Ағаның өзі таппаған, мен өзім тауып, өзім қойып. Бірақ оны ашамайсың сен, мысалы ашып көрші. Неге? Сол өзінің, бірақ адам егесі ашылады, оны қатты тарту керек. А, күресу керек пе? Иә, ошым, ох, деген ажы жақсы шаң болып отыр екен. Жалпы алғалы бері не жасаттың, несін жөндеттің? А, мына жерде менде выпускной коллектор дей ма? Е, выпускной коллекторлар бар. Ошым, иә, сол коллекторларымның жоғарғы жағы қуып қапты, короче. Нелері газ басқан кезде ашылады екен да? Иә, обратно жабылмай қалады дейді, короче, сондай проблемалар болып жүрді. Сонымен мына жерін бір ауыстырып алдым, коллекторын. Иә, 7 айда осы бір шығындалған осы жер ғана болды. Бірде 250 мыңдай болды ғой, деймін. 250 мыңдай, иә. Иә. Қатты кетті. Диагностикасы бар, анау мынау бар деген сияқты ғой жағы. Майын жаңа 5 мың сайын ауыстырып отырамын. Аха. Қандай май аласың? Мә Мобил 1 ғой, негізі. Мобил 1. Көбіне, көбіне. Сол жерден германский. 532, 5. Мен ол нәрселерді 532 деген алып. Ол нәрселерді енді білмеймін. Оны жаңағы нелер өздері құйып береді. Өз кітапшада бар, ошын кітапша қарап жүрмін оны. Батилар болады ғой, енді машина алып отқанша, сол білмеймін мен. Басқа шегіз деген жоқсың. А, басқа бар жерде құйып тұрмайсың ба? Бачокқа сол суда өткенде де ғана құйып едім, соны таусылып қапты уже. Енді жаңбыр жауып тұрғанға бір асылы бір қатты не алмадым. Иә, антифриз мен білмеймін соңғы рет қашан құйғанымды, ұзаққа жететін. Соны таңдадым. Өткені 211 оң алдында машиналарда қайта-қайта құя беретін тұм. Нада қазір может ода утечка болса. Білмеймін, оларда может сондай болды. Нада бір құям, әлі әйтеуір тексеріп тұрамын, бірақ құймадым әлі. Құйған жоқпын. Иә, ар жақ суында көтерілмейді, үшін бәрі нормально. Тағы қандай қызық сәттер болды? Давай, көлігіңнің 5 плюстары мен 5 минусын айт. Мынау мысалы 221-дің қандай плюстары саған қатты ұнайтын, 5 плюсын адамдар алу үшін? Оригинал сағаты бар мына жерінде, өзінің кәдімгі заводской сағаты. Сол ұнайды сосын. Сосын не бар? Пневма. Короче, не бар ғой, пневма подвеска. Сол кнопкасын басып қоясың, андай бір қатты бір шұңқыр яма жерлерде өзі аккуратно бүйтіп 40 сантиметрге дейін ба көтеріліп. Ол плюс па, минус па? Ол плюс па, неге? Көп адамдар минус дейді оны. Неге? Андай бұзылса 400 мыңға біреуіне кіріп кетіп жатады ақшасы. Мен бұзбай айдандар адамдар. Жоқ, енді оны күнделікті қосып жүре бермейсің бет қатарлатып, бір сондай моменттерде. Сен үшін плюс ол? Мен үшін үлкен плюс, конечно. Мысалы, мен қасымда тұрған мынау приорама, мынау мысалы көтерілмейді дейді жоғары қарай ше. Менде көтеріледі. Сол екінші плюсы, білмеймін енді, подогрев сиденье деген біраз машинада бар ғой. Бар ғой, иә. Иә, жүріп тұрайық арасында. Күнде жұмыстан келіп, үйге дворға қойғанда фарын өшірмей құлтап мәз болып кете берген ғой. Аккумулятор салам ғой. Сөйтіп келсем, кілтті бассам ашпайды, короче. Сосын мен, мен кілтім кетті ғой деп ойладым да ше. Сондай несі, өзім андай ключімен ашып көрдім бүйтіп, ашылмайды вообще. Мынаны басам батарейка сатып алып келіп ауыстырып көрдім, вообще вообще мынау вообще істемей қалды деп ойладым. Сонымен есік ашатындарды шақырып ішіне қарасақ, фар жанып қалып кеткен, сөйтіп өшіп қалған, аккумулятором өліп қалған. Сосын мерстерде алдында және осы 221 артында да не болады, аккумулятор. Біреуі полный электроникаға жауап беретіні, біреуі осы мотор бір нәрсе. Мұхишкиларына. Иә, сол ішінде баллонына, резинасына әйтеуір. Сондайға жауап беретін. Сонымен осы екеуін бірдей. Екеуінде отырып қалмаңыз ба? Білмеймін, маған желательно екеуін де ауыстырып алды еді, өйткені мына жерде бір мотоциклдің моторы тұр, несі тұр, аккумулятор тұр ма деді. Жоқ, бұл емес. Бұдан да кішкентай тұрды алдында, осындай, иә. Магнитофон ба, не анау деді да. Сосын ауыстырып алды деді, осы дұрыс деді, өзінің айтқаны бойынша ауыстырдым жаңағы эстодаға айтқан жігіттердің айтқаны. Әйтпесе шынымен мынандай мотоциклдің моторы тұрған қап қара, өзім таңғалып қалдым. Ойбай, аккумулятор деген ғой. Все. Моторым V6 мотор екенін айтпақшы, жаңа оқып алдым. Аха. Тағы не оқыдың? Болды. Пока ешнәрсе оқымай тұрайын. Соны оқып үлгердің ба? Иә, осы екі жерінде кнопкасы бар, сық-сық етіп жауап тастай саласың, болды. Қашып бүйтіп үстінен басуға болмайды ғой білесің, ә?
Ozan bilmedik mi? Neyiz, osu ekeon basam ga kuratını. Üstüne adam çıkarıp, Sırtı boyunca tağı da neyse onayt, neyse onamayt? Sırtı boyunca keşkisin, anda bitip, kultağandan keyin, екі құлағы жабылғаннан кейін, құлақтар. Білмеймін, ой, қазір жанбай тұрмай, е, түнде ғана жанама. Короче, 15 секундтық несі бар, проезжающий, жанып тұрады. Ой, жанып тұрса өшеді. Иә, 15 секундтан кейін өшеді, үшін. Сондай, солсы ұнайды, сол ерекшелігі. Әйтпесе, жүгілейді жапсаң, солай тұра береді, қалай жапсаң деген сияқты ғой, үшін. Дисктар бойынша не айтасың? Диска размері 18 AMG Titanker, жақында өзінің старый несі бар, соған ауыстырып үстінен қосып, әйтер, қудыртып осын қойып алдым. Дискіні кейін анықтап қарасам, мойкадан кейін. Бетіп қайтадан бір краскілетіп жіберетін жерлері бар екен. Сырылған жерлер. Иә, сырылған жерлер бар екен. AMG деп, AMG деген не екенін біздің түсіндіріп берші. AMG деген аны білмеймін, MG-лар ғой, короче, ары қарай. Сейчас лас. AMG деген білмеймін енді. M деген Mercedes шығар енді. Mercedes, G деген, G деген жер атты. Білмеймін сол. Бір жер шығар өзі. IMG деген Brabus сияқты сол ненің компания, дочерний компаниясы ғой, неге қарайтын. Багажникте енді жаңа айтып өттім, ерекшелігі ана кнопкамен басып аша саласың деп ше. Сол жер ұнайды, бит өзің қолыңда заттарың мен келетқанда, либо багажникте особо еш нәрсе жоқ екен, өзің байқағандай. Не ғой өткенде су құйып алған ғой неге жаңағы. Сем көбіне сеге ма? Жоқ, алдында жаңағы. Бачокта ма? Иә, бізді жуатын. Мен де ұмытқан шығатын. Амбайка. Иә, иә. Мына астында запасной... Ашып көріп бердің мұны? Ашып көргем, негізі бар. Бар, иә. Мына жерді қопарып ашайық десек, ашайық. Сен екі сөзіңе де? Иә, иә. Мынандай не сатып алған бір рет, осы қаланың балдары құсап, әйтеуір қар тазалап қояйыншы деп. Қолдандың ба бұны? Иә, қолдандым, бір жақсы қолдандым, бір екі рет қолдандым. Ажағымен қырған кездерім болды. Тағы не алғансың көлікке? Көлікке арнап бір тағы алған нәрселерің бар ма? Міне антифриз жүреді запасной міндетті түрде. Сосын мынау енді майға доливка жасап қалу керек бола ма? Енді машина болған, техника болғаннан кейін түрлі жағдай болуы мүмкін жаңағы. Мынау не емес қой? Мобил один емес қой мынау? Мәселе мобил один деді ғой. Жоқ, мобил один майдалы бір түрі. Мынау доливкеге болмай ала салғанмын ғой жолдан. Иә, енді жолда 540 екен жаттау. Болды, болды. Иә, 540 айтпақшы. Білем, білетінім ұмытқан. Сегі деген қалай кетті маған, мен аузынан шығып кетті. Осы? Кнопка жоқ. Кнопка жоқ, сол ғой, сол бәрі айтатын. Кнопка жоқ па не, іздеп қалады бәрі. Не аласың? Ей, жоқ дейсің да, сақ. Не деген еріншек адамсыңдар деп өтірік айтып, өзі жауап қоя салады. Присоскасы бар. Присоска өзі тартып алады, иә. Кеттік, артын көрейік, арты кең дедің. Тағы. Тағы не бар басқа машиналарда? Қара қара ойлан. Менде 2 плюс ұстайтын ұят қой, алмайды ғой адамдар. Ойбай, енді қоятындар қазір сатамын. Сосын мынау S-класстардың бір жақсы жері кең кәдімгідей. Арты полный вообще S-класс айдайтындар, S-классқа мүмкін көргендер өте жақсы. Президентский орын бар артқы жақта. Артқы жақта оң жағында отырып, сіз отқан жерді орындығын алға артқа жылжытып қозғалта береді. Жалпы кең ғой үшін іші. Иә, S-класстың преимуществосы ғой. Иә, өзінің сондай арнайы ерекшелігі, басқа машиналарға қарағанда кәдімгі. Арты кең. Жалпы машина кең. Машина кең. Қосып отыр, брат. Жоқ, жоқ. Арта кнопкалар бар, артқа жанға жылжытатын кнопкалар бар. Аға, білем ғой, менде LS460 болды ғой, Lexus-тың ең үлкені, осының конкуренті. Сол үшін мен үлкен машина туралы білемін. Қазір енді 223 шығып жатыр, вообще мерс, вообще қуып жатыр. 45 градусқа артқы дөңгелегі деген. Өздері бұрылып көмектесіп. Дегенді естіген кезде, ой, не істеп жатсыздар деген мен. Иә. 3 плюсын айттым. Одан кейін мына жерінде холодильник бар дейді, мен енді өзім қолданып көрмеппін особо. Мынаны холодильник дейді, мына кнопкасын басасың. Қосып. И мына жерінде, короче, любой затты салып қоясың, сол температурада ұстап тұрады. Мұздатқыш. Иә, тас қып қатыр жермесе де, өз температурасында ұстап тұрады. Не сияқты ғой, термос сияқты ғой. Термос сияқты. Суды ыстық қойып қоясың, ыстық болып тұрады деген сияқты. Дәл, дәл солай. Сосын? Қанша болды, 4-ке болдық па? 4-ке болды. 4-ке жетіп алдым, айтпайды жүр. 5-ші. 5-ші багаж кілтпен ашыла салады, бүйтіп басып тұрасың да өзі автоматически. Қолыңда бір зат болып қалыватса. Ол біраз машинада бар. Ашылғаннан кейін кнопкамен жабылады ғой, иә? Менікі жоқ. Негізі кнопкамен жабылатындар бар, иә? Иә, негізі бар. Негізі бар емес, негізі сондай, білмеймін менікінде неге жоқ екенін. Біраз адам таңғалады, кәдімгі сенде кнопканы бассаң өзі жабылмай ма не дейді. Төбеде люк. Төбеде люк бар, енді жартылай панорама деп аталатын шығар. Мына жерде арнайы очки салатын, ішінде енді 4 плюспен тоқтап қалдық, 4 плюспен. Қазір не айтасам болады болып тұр ғой. Өзің бір андай кайфовать ететін плюс, оң қабырламыз мына жерде.
конечно, бурлай берейік. Өзім кайфовет ететін білесіз ба? Колонка бәрі машинада бар ғой енді. Маған дар... Білмей айтып, мен 211-ден кейін осыған отырған кезде... Кайфовет еттім. Кәдімгідей бір кораблде отқан сияқты болдым. Маған страшно үлкен бұл көрінді. Медеттің бір иза болғанын медет жәй асықпай дейді екен машинаның андай. Бап бен, андай поворотларға жәй кіріп, сөйтіп айтайын мен, андай жарысасың ба, брат, дейтіндерге жоқ, сразу мә, брат, сен отып кетесің мені деп қоя саламын. Медетжан арты кең деді, не? Иә. О, арты өте кең. Әдемі. Не еще, алға артқа жылжиды орындығыңыз сіздің? Аха, менікі? Иә, ана есікті жапсаңыз, жақта нелер бар? Кейбіреулерінде 2020 жылғы көліктерінде мынандай жылжытатын алдында да жоқ. Артында 30 миллион тұратын машинада. Мына мен жылжытады бүйтіп астынан тартып. Иә. Сол үшін бұл деген люкс қой. Өте. Кезінде 2010 жылға дейін президенттер отырған дейді. 2010-ға дейін. Одан кейін новыйдан машина. Осындай көліктерге, иә? Сол жері қолмен түртіп ашып жіберетін болып қапты. Өзімде кеш байқадым. Кеш байқадың ба? Иә. Мына жерде мынандай бар мына. Арнайы кофе, чай, какао, капучино деген сияқты. Кейбір комплектациялардан мына жерде кнопкалары бар. Иә, оны білемін, оны көрдім. Өзімде артында телевизорлар бар екен. Неге сондай алмадым деп қалдым жаңа. Еще олар 2007 екен, прикинь. Жылдарды. Сөйтіп, мынау негізі полный классика болып шығарылған деп түсіндіріп берді, бірақ жұбатты мені, в общем. Мұндақта тағы да шторкалар болу керек, терезелері көтерілетін. Олар, иә, менде жоқ. Өйткені ол да жаңағы неде сияқты. 2007 жылғы комплектацияда. Шторка, задний шторка шығады. Задний шығады. Задний бар, иә. Артының кеңдігін қандай кездерде қолданасың? Артының кеңдігін бір жеті бала болып бір жерден қайтқан кезде, жаңа болмаса бір көшіп қонып, көп көшеміз ғой, жаңа квартирадан квартира жүрген кезде бір талай зат сияды. Одан бөлек, а? Ана, сізде ме? Жоқ, қыдыр. Жоқ. Мен ана нені айтып отырмын? Мысалы, ата-аналарың келіп қалған кезде, құдалық сияқты бір нәрсе болып қалған кезде, ана жеті бала дейтін нәрсе сияқтыларды кімдер бізде кімдер көреді? Кімдер? Жол қызметкерлері. Ойнап айтып отырмын, онда жеті бала отырғызбайсың ғой енді. Жоқ енді. Ары кетсе артына үшеу, алдына екеу. Иә, дәл солай. 60-пен айдайсың. 60-пен айдап жүрмін мен тек. Әл-Фарабиде 80-пен айдаймын кейде. Алдына отырып енді ішкі интерьер. Үлкен кісілерде бірінші рет көріп отырған адамдарда, ой, мына машина кең екен ә деп. Деп қалып жатады, ішіне отырып. Өзіңе ұнайды жалпы. Өзіме ұнайды. Өзіңнің көңіліңнен шығады. Кең, иә. Ең бастысы сол ғой, егер 221 алғымыз десеңіздер, міне, Медетжан нағыз сіздерге пример. Өзі айдап, өзі кайфовать етіп, иә? Ең бірінші айдаған кезімде, оған корабль сияқты андай ямыларда, нелерде анау 211 дейтінде тақ-тақ етіп өтетін болса, сезбей өтеді. Мынау әшейін бітіп кете береді, осы плавно бүйтіп жүріп кете береді. Судың үстінде келе жатады. Иә, кәдімгі сол кезде таңғалған, мә, не деген машина деп. Ең үлкен плюс сол шығар ә сен үшін. Сол деп ойлаймын, сол да бар шығар, иә. Да, алтыншы плюсы ғой, в общем. Қосылған алтыншы плюс. Сөйтіп кеттік онда, ішін интерьерін таныстырасың, кнопкаларымен бәрі. Тағы да қандай қызықтар болды көлікпен? Ішіндегі ұнайтын кнопкаларынан, жалпы өзіңе ұнайтын ең... Мына мынаяққа қоя салайын. Ұнайды, мен осыдан кайфовать етемін дейтін нәрселерін айтшы. Жоқ, көп енді ондай, ішінде кнопкалары көп, өте. Еще мынау механикада болып жүре береді, спорт режим болып жүре береді, және классика режим. Классика, механика, спорт режимде жүреді. Мысалы, спорт режим болған кезде ол қалай өзгеретінін білесің ба көлік? Иә, тез жүреді деп. Ана ходовкасындағы рычагтары барлығы бүйтіп қатты қысылады да, и ол қатты жүруге дайындалады көлік. Бізде спортқа болғаннан кейін қатты дейді деп ойлайды да, и дайындалады кәдімгі рычагтары. Мен бірақ енді мысалы комфорт дегенге қойсаң, олардың бәрі босаңсып андай сен спокойно. Иә, спокойно жүру үшін. Механика. Жоқ, классический ғой, кәдімгі ортасы бар, одан кейін спорт бар, одан кейін комфорт бар. Сол несінде жүрмін әлі, комфортында жүрмін. Немен спортқа қойып, жарысып айдаған жоқпын әлі. 40-тан аспайды екен Медетжан. Жоқ, қаланың жоқ, бір кейде есіріп, музыка қатты осынса лағып кететін кездер болады. Бір екі светофор қарамай, жаңағы камера қарамай, кейін штраф келіп сондай болады. Төлеп штрафты заңды түрде. Міндетті түрде штраф төлейміз. Мына көбісі ойлайды андай. Таныспен бір нәрсемен жоқ, кәдімгі штраф келеді, бізде де Каспийде тұрады. 87 мың, 50 бәле мың деп бір 2-3 штраф бірден қосылып келіп тұратын кезде болады. Балачогы кең, барлығы өзіңе ұнайды. Иә, анау сөйтіп артқа алға жылжытып
көбісі тақалбай дейсің дейді. Енді бұдан кейін, "Есің бар, мен қарасам бүйтіп отсың" деп жауапсың. Иә, иә. Сон бұдан кейін не аласың енді? Қандай көлік аласың? Әдет болып кеткен ғой. А, білмеймін, бұдан кейін 222 алатын шығармын алсам. Құдай қаласа. Алла қаласа. Құдай қаласа, иә. Сол деп отырмын. Или, білмеймін, или вообще биік машина. Биік машина. Бір рет 99 жыл ма, 98 жыл ма гелікті көріп. А, сыртынан күшті көрінеді екен да. Іші тақ-тақ-тақ деп қалған. Іші дейтін кәдімгідей. Панк болып отыр ма? Иә, апай орындығымды көтеріп кете берейін ба болып тұр ма? Орындықтар дейсің ше. Сондай болады. Лучше жаңа алған дұрыс қой, не болса да. Иә. Соны мен де білдім, көбісі сөйтіп айтады, ошын ең әдемі машина, жаңа машина дейді ғой, короче, салоннан неден алған. Енді біздің көрермендерімізге айтар кеңесің, жалпы көлік алайын деп жатқан, бір екі сөз айтшы, көлік алған кезде қандай критерийлермен алу керек? Енді мен көлік алатын кезде бүйтіп чисто ана таныстан танысқа ауыстырып алғанмын көліктердің барлығын. Ең бірінші көлігімді ғана ұрынып қалғанмын ғой, 3 200 000 жаңағы 2003 жылғы сешканы алып. Оның бензин насос дей ма? Бензин насос. Солсы істемейтін болып шығып, оны істетіп, одан кейін тағы екі жер кетіп, антифризін шлангілері жарылып. В общем, шығын машина болды ол. Арзан болғанымен, короче, шығын машина болды. Скорый келе жатыр екен. Ендеше бүгінгі шығарылым сіздерге ұнады деген ойдамыз. Құрметті Майкар Кейзет арнасының оқырмандары, иә? Өзіңе ұнады ма жалпы автоблогер болған қалай? Иә, автоблогер болған күшті жоқ, мынандай неден көретін бүйтіп қырт деп АСМР жасап шипап кәдімгі бүйтіп. Арнаға жазылыңыздар, пікірлеріңізді қалдырыңыздар, келесіде кімді шақырайық. Бүгінгі шығарылым осымен аяқталды. Сау болыңыздар, подписка жасауды ұмытпаңыздар. Бұйыртса, келесі жолы тағы бір новый машина алған кезде бүкіл жерін біліп, жаттап, сол кезде жақсылап түсіретін боламыз. Бүйтіп, стоп түсіретін болады. Иә, енді мынау Мерседе не бар, енді барынша көрсеттік енді. Все, бар осы.